Қысқы маусымда спорт түрлерімен айналысу өңір тұрғындары үшін дәстүрге айналып келеді. Бұл үрдіс Шыңғырлау ауданында да жақсы жолға қойылған. Ауданның жеті кереметінің бірі Қонақай көлі маңындағы мұз айдынында қысқы спорт ойындарынан жарыс өтіп, президенттік көпсайысқа іріктеуде үздіктер анықталды. Спортқа қызығушылығы жоғары мектеп жасындағы өрендер мен жастарды мамандар алдын ала бейімдеп бағыт-бағдар беруді жақсы жолға қойған. Бұл әрине жеңіске жетуге кепіл болатын анық. Аудандағы қысқы спорт ойындары маусымның ашылуы мен президенттік көпсайысқа іріктеу сайысына барлық аудандық округтерден командалар келіп ұйымшылдық танытты. Әуесқой ауыл спортшылары түрлі қашықтықта шаңғымен жарысып, пневматикалық мылтықпен нысана көздеуден баптарымен бақтарын сынға салды. Әдемі табиғаттың аясында өткізілген шарада ұйымдастырушылар тарапынан шаңғы мен коньки берілді. Спорттық шаралар жалпы жақсы ғой, енді таза ауада шаңғы тебу, коньки тебу, бұл енді осы спорт бөлімін енді ұйымдастыру, мен акиматты ұйымдастыру мен деп білем, енді баршаңа енді ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет.